Экологтар тұрғындарды қоршаған ортаға, табиғатқа, қоғамға деген экологиялық мәдениетті арттыруға қаланы тазастауға шақырды. Облыстық табиғи ресурстық және табиғатты пайдалануды реттеу басқармасы қызметкерлері қалада 350 түп шаған, үйеңкі, талшын көшеттерін отырғызды. Бірнеше көшеде көгалдандыру жұмыстары жүргізіліп, жарық шамдар, қоқыс жәшіктер мен тұрғындардың демалуына арналған орындықтар орнатылды. Түркістан қаласын көркейту мен абаттандыру үшін аудан қала әкімдіктері мен басқармалар жұмылдырып, шаһар 32 секторға бөлінген. Өңірдің экологиялық жағдайын жақсарту мақсатында 2020 және 2021 жылдарға арналған кешенді жұмыс барысы облыс әкімінің орынбасары Ержан Мырзалиевтің төрағалық етуімен өткен жиында ортаға салынды. Онда аудан қала әкімдіктері мен барлық жауапты басқарма басшылары мәжілісте бас қосты. Қоршаған ортаны сауықтыру бойынша кешенді жоспарды талқылау барысында атмосфера ластаушы заттардың шығарылуын азайту, қаланы газбен қамтамасыз ету, энергия үнемдеу және жасыл белдеуді дамыту, қатты тұрмыстық қалдықтар сынды өзекті мәселелер жайлы айтылды. Жиын қорытындысымен біршама тапсырмалар беріліп, кешенді іс-шараның орындалуын қатаң бақылауға алу және жұмыстарды тұрақты түрде жалғастыру тапсырылды.